Қарағандыда қызмет барысында қаза тапқан Қайрат Жұмабековті еске алу кеші өтті. Осыдан тура 17 жыл бұрын 130 оқушыны ажалдан арашалап, өзі жан тапсырған полиция қызметкерінің ерлігі елесінде. Алматы Екатеринбор тасжолында балалар мінген 3 автобусты инспектор Қайрат Жұмабеков пен Дмитрий Пугач қызметтік көлігімен бастап келе жатады. Кенет жүк көлігі қарсы бетке шығып автобустарға қауіп төнеді. Қасқағым сәтте Қайрат Жұмабеков жүк көлігіне кедергі болуға шешім қабылдап, өзін құрбан етеді. Жан түршігерлік жағдайдың куәсі болған сол кездегі оқушылар батырды еске алу кешіне жиналды. Бүгінде барлығы ер жеткен. Рухани шараны ұйымдастыруға түрткі болып, марқұмның отбасы алғыс білдірді. Қайрат Жұмабековтың артында екі бала қалды. Тұңғышы әке жолын қуған. Әкемнің ерлігі туралы айта кетсек, азаматқа сай істеді. Кішкентай кезімнен бастап полиция қызметкері болуды армандадым. Өзіме мақсат қойдым. Қазіргі таңда мақсатым орындалды. Батырдың ұлымын деген мен мақтан етемін. Әкем осына ерлік жасағанына менің ойымша әрбір азаматтың қолынан келе қоймас.